Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы gerund, infinitive and participle. Gerund, немесе герунди, қазақ тілінде және орыс тілінде, ол етістіктен жасалған, бірақ сөйлемде зат есім сияқты аударылатын, яғни не деген сұраққа жауап беретін сөз табы деп айтсақ болады. Оның актив және пассив, яғни ырықты және ырықсыз түрлері бар, және indefinite және perfect түрлері бар. Қарап өтейік. Мысалы, сіздерде тест тапсырмаларында indefinite, active, gerund де табыңыз деген сияқты тапсырма болуы мүмкін. Яғни active, indefinite, gerund ол verb ing. Көбінесе кездесетін түрі осы verb ing. Яғни verb ing деген етістікке ing жалғанған түрі. Қазір мысалы write етістігін алатын болсақ writing. Indefinite passive gerund табыңыз деп тұрса, ол яғни тағы да сол ing арқылы, бірақ ing to be көмекші етістігіне жалғанған, яғни being және жаңағы етістіктің, етістігіміз бізде write, үшінші формасы бізде write-тың ол written, being written. Perfect active gerund табыңыз деп тұрса, ол have көмекші етістігіне ing жалғанған, яғни having. Perfect, present perfect, past perfect, глистер have had арқылы жасалады, иә, сол сияқты perfect gerund, perfect active gerund ол have етістігіне ing жалғану, және етістіктің үшінші формасы арқылы, және айттық write етістігінің үшінші формасы ол written, яғни having written ол perfect active gerund, және passive perfect gerund ол тағы да having, және passive болғандықтан been үшінші формасы, be көмекші етістігінің, және негізгі етістік бізде write, write-тың үшінші формасы тағы да ол written. Бұл герундидің түрлерін, ырықты ырықсыз түрін және indefinite perfect түрлерін жаттап алуларыңыз керек, өйткені жаңағы мен айтқандай тестте жай ғана герундидің осындай түрін табыңыз деген сияқты сұрақ келуі мүмкін, яғни ешқандай мағынасына қарамастан, жай ғана формасына, яғни түріне қарап сіздер оны ажырата білулеріңіз қажет. Яғни active indefinite етістікке ing жалғану арқылы, passive indefinite be көмекші етістігіне ing жалғану арқылы, және етістіктің үшінші формасы арқылы active perfect have көмекші етістігіне ing жалғану арқылы, және етістіктің үшінші формасымен, ал perfect passive have көмекші етістігіне ing жалғану, been және етістіктің, негізгі етістіктің үшінші формасы арқылы жасалады. Жаңа біз айттық, герунди ол етістіктен жасалған, бірақ сөйлемде не деген сұраққа жауап береді деп, яғни зат есім ролін, қызметін атқарады деп айттық. Ал сөйлем мүшелеріне келетін болсақ, герунди ол барлық сөйлем мүшелерінің қызметін атқаралады. Қазір қай кезде герунди толықтаушының, қай кезде анықтаушының қызметін атқармастан бұрын, герунди көбінесе демеуліктер дейді. Демеулік дегеніміз, яғни предлог немесе prepositions. Яғни демеуліктерден кейін, prepositions-тан кейін қолданылады. Яғни сіздер қандай да болсын демеулік көрсеңіздер, ол of, at, in, from, with, without деген сияқты демеуліктер, одан кейін сіздегі етістікті дұрыс шағына, дұрыс формасына, дұрыс түріне қойыңыздар деп тұрса, сіздер білесіздер, демеуліктен кейін герунди, яғни
етістікке айынжы жоғынған түрі қолданылады. Және егер герунди to accuse of, approve of, hear of, be afraid of, be proud of, be interested in, to succeed in сияқты демеулікпен қолданылатын етістіктерден кейін тұрса, онда ол сөйлемде толықтауыш қызметін атқарады. Яғни, толықтауыш қызметін герунди атқарады, егер ол демеулікпен, яғни міне, бұл жерде ол of, демеулікпен бірге қолданылатын, яғни ол тұрақты тіркестер демеулікпен қолданылатын етістік деген қолданып тұрса. Мысал келтірейік. He's afraid of, қарапайым мысал, he's afraid of flying. He's afraid of flying. Flying бұл жерде герунди. Не ұшу. Не деген сұраққа жауап беріп тұр, бірақ fly ұшу, не істеу деген етістіктен жасалған. He's afraid of flying, ол ұшудан қорқады. Неден қорқады? Ұшудан қорқады. Яғни flying of демеулігінен кейін тұр герунди, және of ол be afraid of деген етістікпен бірге қолданылып тұр. Сондықтан бұл жерде flying сөйлемде толықтауыштың қызметін атқарады деп айтамыз. Бұл бізге не жүр керек? ОБТ сұрақтарында тағы да сіздерде мындай тапсырма болуы мүмкін. Герунди қай сөйлемде толықтауыштың қызметін атқарып тұр? Немесе толықтауыштың қызметін атқарып тұрған герунди бар сөйлемді табыңыз деген сияқты болуы мүмкін. Сондықтан бес сөйлемнің ішінде қай жерде етістіктен кейін демеулік қолданып тұрса, және ол демеуліктен кейін герунди қолданып тұрса, сол жауабы дұрыс жауап болып табылады. Толықтауыш қызметін атқарып тұрған герундидің. Келесі, ол анықтауыш қызметін қай кезде атқарады? Анықтауыш қызметін герунди, егер ол демеулігі бар зат есімінен кейін тұрса, атқарады анықтауыш қызметін. Мысалы, pleasure of, importance of, fear of, reason for, interest in, habit of, thought of, және тағы басқа көптеген зат есімдер, демеулікпен қолданылатын зат есімдерден кейін герунди қолданып тұрса, ол анықтауыш қызметін атқарады. Мысал келтірейік. Так, you should know, бұл жағын алмай қойсақ та болады, the importance of learning foreign languages деп айтуға болады. Немесе жаған learning, немесе studying. Ненің маңыздылығын, яғни learning бұл жерде learn, не істеу етістігінен жасалып тұр, бірақ learning барлығы бірге не деген сұраққа жауап береді. Learning не? Оқу. Оқу, үйрену. Сен оқудың маңызын білуің керексің. Ненің маңызын? Оқудың маңызын. Importance of демеулігі, importance деген зат есім. Сондықтан жерде learning ол анықтауыш қызметін атқарып тұр деп айтамыз. Герунди пысықтауыш қызметін қай кезде атқарады екен? Пысықтауыш қызметін on, upon, after, before, in сияқты демеуліктерден кейін қолданған кезде, және ол мезгілді бір әрекеттің уақытын білдіріп тұрған кезде қолданылады. Мысалы, he decided to read a book, read a newspaper, немесе before going to bed. Before сөзі, одан кейін going герунди қолданылған.
ұйықтамас бұрын, не, ұйықтаудың алдында, яғни before деген бірдеген алдында, бірдеңеден бұрын дегенді білдіреді, яғни мезгілін білдіріп тұр бұл жерде, және одан кейін герунди қолданып тұр, бұл жерде ол пысықтауыш қызметін атқарады, яғни бұл мезгіл пысықтауыш, қашан, қай кезде деген сияқты мағынаны білдіріп тұр, және осындай сұрақтарға жауап беріп тұр. For демеулігінен кейін, prepositionнан кейін герунди қолданылады. Және бұл жерде бір себепті, немесе бір сәрекет не үшін атқарылатын, немесе бір зат не үшін қолданылатын көрсетеді. Мысалы, it is used to, it is used for opening bottles. Яғни бұл бөтелкелерді ашу үшін қолданылады. Не үшін деген сұраққа жауап береді, яғни пысықтауыш қызметін атқарады. Мақсат пысықтауыш не үшін қолданылады? Бөтелкелерді ашу үшін for демеулігі және opening бұл жерде пысықтауыш қызметін атқарып тұрған герунди. Және де instead of, without демеуліктермен тағы да егер герунди қолданылып тұрса, онда ол пысықтауыш қызметін атқарады. Яғни сіздерге бұл жерде есте сақтау керек нәрсе, ол осы барлық демеуліктерді жаттап алу керек, және осы демеуліктерді көрсеңіздер, бұдан кейін тұрған герунди сөйлемде пысықтауыш қызметін атқарады деген сөз. Тағы да герунди толықтауыштың қызметін белгілі бір етістіктерден кейін қолданылған кезде атқарады. Және де бұл жерде сіздер жаттайтындарыңыз осы және тағы бірнеше етістіктерде кейін ылғи да әрдайым герунди формасы, яғни етістік ing жалғауымен қолданылады. Мысалы, enjoy, deny, avoid, mind, miss, keep, немесе keep on, risk, suggest, delay, practice, mention, тағы басқа бірнеше етістіктер әрдайым герунди, одан кейін етістік тұрған кезде етістіктің герунди формасын талап етеді, яғни ing жалғанған түрін немесе формасын керек етеді. Мысалы, he enjoyed traveling, немесе she suggested going to the cinema деген сияқты. Яғни enjoy, suggest етістіктерінен кейін тағы етістік келіп тұр. Және біз ол етістікті герунди формасына, яғни ing жалғауымен қолданамыз. Және бұл жерде бұл етістіктерден кейін келген герунди тағы да толықтауыш қызметін атқарады екен. Бастауыш қызметін герунди көбінесе сөйлемде бірінші болып тұрған кезде атқарады. Және одан кейін бұл герундидан кейін көбінесе to be көмекші етістігі келеді. Dancing is funny. Билеу өте қызықты. Не қызықты билеу? Бұл жерде ол зат есім сияқты не деген сұраққа жауап бере отыр. Және сөйлемнің басында тұр, сондықтан ол бастауыш қызметін атқарып тұр. Reading is my hobby деген сияқты тағы басқа сөйлемдерде. Күрделі баяндауыштың бөлігі болып табылады. Ол егер to be көмекші етістігінен кейін тұрса, мысалы my favorite activity is reading. Reading менің жақсы көретін әрекетім ол оқу. Жақсы көретін ісім деп айтуға болады, ол оқу. Мен жақсы көретін ісім не? Оқу. Яғни егер герунди
To be көмек жетістігінен бұрын тұрса, сөйлемнің басында тұрса, ол бастауыш қызметін, ал егер тура сол мағынада, бірақ сөйлем өзгертіліп, to be көмек жетістігінен кейін тұрса, герунди, онда ше ол күрделі баяндаушының бөлігі болып табылады. Келесі инфинитив. Инфинитив, яғни етістіктің бірінші формасы verb деп алып жатырмыз. Осығанға дейін қанша сабақтарымызда V әріпімен көрсетіп отырдық. Verb немесе етістік to көмекші етістігімен алған. Яғни бұл етістіктің бірінші формасы деп айтамыз. Немесе тұйық етістік не істеу деген сұраққа жауап береді. Енді бұл инфинитивтің, яғни to жалынған етістіктің, тұйық етістіктің немесе сөйлемде қызметтерін қарастырайық. Жаңағы герунди сияқты инфинитив да сөйлемде бастауыш қызметін атқаралады. Және ол кезде ол тағы сөйлемнің басында тұрады. Мысалы, to make mistakes is easy. Yeah? Is көмекші етістігінен бұрын тұр сөйлемнің басында. Қателік істеу оңай. Не оңай? Қателік істеу. Қателік істеу деген бұл барлығы бастауыш қызметін атқарып тұр. Бұндай сөйлемдер көбінесе old English дейді. Бұрынғы ағылшын тілінде қолданылатын. Қазіргі кезде modern English. Қазіргі ағылшын тілінде оны көбінесе it's конструкциясы арқылы қолданылады. It's easy to make mistakes. It's easy, it's difficult, it's important. To, яғни it's және одан кейін сын есім қолданылса, сын есімнен кейін етістік ылғи да инфинитив формасында қолданылады. Яғни to және етістіктің бірінші түрі. It's easy to make mistakes. It's difficult to learn Chinese. It's important to know your mother tongue. Деген сияқты сөйлемдерде. Баяндауыштың, яғни күрделі баяндауыштың бөлігі болып табылады. Тағы да жаңа қалдындағы герунди сияқты to be көмекші етістігінен кейін тұрса. Our aim is to study abroad. Біздің мақсатымыз шетелде оқу. Біздің мақсатымыз қандай? Немесе біздің мақсатымыз не? Не біздің мақсатымыз? Шетелде оқу, яғни to be көмекші етістігінен кейін тұрған кезде ол баяндауыштың бөлігі болып табылады. Тура толықтауыш, немесе жайғана толықтаушының қызметін атқарады деп айтуға болады. Тағы да бірнеше белгілі бір етістіктерден кейін. She wants to dance. Яғни етістік, бір want етістігі, одан кейін етістік, келесі етістігіміз, яғни герунди емес, инфинитив түрінде тұру керек. To dance. Қортындылап өтейік, бастауыш қызметін атқарады. Тұйық етістік немесе инфинитив to жалғанған етістік. Егер ол сөйлемде бірінші тұрса, көмекші to be етістігінің алдында, немесе it's және сын есім қолданған конструкциядан кейін тұрса, it's easy, it's important, it's difficult, тағы басқа. Баяндауыш, күрделі баяндауыштың бөлігі болып табылады. Ол тағы да to be көмекші етістігінен кейін тұрса, және толықтауыш, немесе тура толықтауыш қызметін атқарады. Егер етістіктен кейін, ол етістіктер де біз тағы да айтамыз алдыда, етістіктен кейін инфинитив қолданылса, ол тура толықтауыш қызметін атқарады. Анықтауыш қызметін инфинитив wish, desire, decide, need етістіктерінен жасалған зат есімденген қолданылса. Мысалы, I told her about my decision to leave. Мен оған кету туралы өзім шешімімді айттым. Не туралы? Кету туралы шешімімді айттым. Яғни decision сөзі тұр. Decision зат есімі. Одан кейін
to leave инфинитив қолданылса, оны біз анықтауыш қызметін. Яғни, қандай деп сұрақ қойға болады. Қандай шешім туралы айттым? Кету туралы шешімді. Және де, the first, the last, the only сияқты сөздерден кейін, немесе, тұрақты сөздер, сөз тіркестері деп айтсақ болады. To инфинитивы қолданылған кезде, бұл тағы да анықтауыш қызметіне қарай. Who was the first person to climb Everest? Эверестке бірінші шыққан адам кім болды? Яғни, the first, бірінші, the second, the third, тағы да, the last, ең соңғы, the only, жалғыз. Осы сөздерден кейін, егер етістік тұрса, біз оны to мен қолданыламыз, яғни инфинитив түрінде, және ол сөйлемде анықтауыш қызметін атқарады. Инфинитив пысықтауыш қызметін қашан атқарады. Ол мақсат пысықтауыш және салдар пысықтауыш болуы мүмкін. Мысал қарайық, мақсат, яғни мақсатты көрсетеді. I sat down to rest. Мен демалуға отырдым. Не үшін деген сұрақ қойға болады. Не үшін отырдым? Демалу үшін, демалуға. Яғни мақсатты көрсетіп тұр. In order to, so as to сияқты сөздермен келуі мүмкін. In order to деген тағы мақсатты көрсетеді. Үшін деп аударамыз біз оны. To rest болса демалу үшін. So, in order to rest болса тағы демалу үшін. So as to rest. Салдар. Пысықтауыш, яғни неліктен бір әрекеттің болғанын көрсетеді. I was too young to understand what was happening. Мен не болып жатқанын түсінуге, немесе түсіну үшін тым жас болатын. Яғни мен түсінбедім оны. Өйткені түсінуге тым жас болатын. Бұл жерде too және тым деген мағынаны білдіретін too және enough сөздерімен қолданылып тұрса, infinitive to understand бұл мысалда, онда ол тағы да пысықтауыш қызметін атқарып тұрғандығын білесіздер. Енді инфинитивтің түрлері, яғни жасалу түрлері деп айтсақ болады. Инфинитив геронде сияқты арықты ырықсыз етістері бар, яғни актив және пассив. Және бұның indefinite, continuous, perfect және perfect continuous түрлері бар. Қарастырайық, active indefinite бұл негізгі және жиі жалпы қолданылатын түрі, ол to және етістіктің бірінші түрі. Көбінесе осы түрде қолданылады infinitive. Бірақ кейде, кейбір жағдайда мағынасына қарай басқа да түрлері қолданылуы мүмкін. Мысалы, passive indefinite ол to be. Яғни, be көмекші етістігі to арқылы қолданылады бірінші формасында, және етістіктің үшінші формасы. Continuous, active continuous ол to be, және continuous болғандықтан етістікке ing жалғану арқылы жасалады. To be telling, to be writing, тағы басқа. Passive continuous формасы жоқ. Сол сияқты perfect continuous passive формасы жоқ. Яғни жаттап алуларыңыз болады. Continuous немесе perfect continuous, яғни continuous деген сөзі бар жерлерде оның passive формасы жоқ. Perfect және жақшаға past деп жазып қойдық. Яғни ол perfect формасы perfect active немесе perfect passive деп аталады infinitive, бірақ мағынасы бас, яғни өткен шақты білдіреді. To have told. Осыған дейін айтқан present perfect-те, мысалы, біз айттық have және етістіктің үшінші формасы деп. Немесе continuous, present continuous айтқан кезде біз be және етістіктің ing жалғанған формасы дедік. Осының барлығының infinitive формасында алдына to сөзін жалғастыр. Сонда perfect active infinitive ол to have told. Present perfect, present емес кешінде, perfect passive infinitive ол to have been told. Яғни барлық жерге to жалғасаңыздар, сол infinitive
инфинитивтің түрлері болып шыға келеді. Present perfect, present emis кешіңіз, perfect continuous active infinitive ол to have been telling. Және де жаңа айтқандай perfect continuous passive формасы жоқ. Тағы да бұл кестені деп айтайық. Жаттап алуларыңыз керек, өйткені ОБТ тапсырмаларында сіздерде инфинитивтің indefinite passive формасын, түрін табыңыз деген сияқты тапсырма болуы мүмкін. Немесе сөйлемнің осы сөйлемдердің ішінде active indefinite infinitive-ді табыңыз деген сияқты сөйлем болуы мүмкін. Сондықтан сіздер оларды ажырата білулеріңіз керек. Ол үшін осы кестені есте сақтаңыздар. Инфинитив және алдында айтқан қайындай етістіктерден кейін қолданылады. Алдында бізде мысал болды. Wants to... Есімде жоқ. He wants to... Ну, мысалы, sleep деп алайық. Ол ұйқысы келіпті. Және айттық біз want... Wants негізге етістігінен кейін. Етістік келген кезде ол әрдайым to... Инфинитив. Түрінде қолданылады деп. Сол сияқты, сондай want сияқты тағы да негізге етістіктің түрлері, олар мынадай afford, agree, ask, arrange, beg, continue, decide, expect, forget, hope, need, refuse, promise, жаңа айтқан want, және тағы бірнеше түрлері. Мысал келтірсек, I promise not to be late. Және де инфинитивтің болымсыз түрі, не мына жерде көріп отырғандарыңыздай, ол егер мысалы инфинитивтің болымды түрі ол to және етістік болса, болымсыз түрі not to және етістіктің бірінші түрі. I promise not to be late. Мен кешікпеймін деп уәде беремін. Яғни осы етістіктерді есте сақтаңыздар. Осы етістіктерден кейін сіздерге бір етістік беріп, соны дұрыс формасына қойыңыз деп тұрса, дұрыс формасын таңдаңыз деп тұрса, онда сіздер білесіздер. Осы етістіктерден кейін инфинитив, яғни to жалғанған инфинитив, инфинитив қолданылады. Инфинитивтің тағы бір түрі ол to сөзінсіз қолданылатын, яғни түсіз қолданылатын жай ғана етістіктің бірінші формасы, мен жерде жазып қойдым, verb деп. Ол да инфинитивтің бір түрі болып табылады, және ол қай кезде қолданылатынын қарастырайық. To демеулігінсіз инфинитив модальды етістіктерден кейін қолданылады. Модальды етістіктер алдында айтқан басқа сабақтарымызда ол мысал can, өткен шағы could, may, might, өткен мағынасы бір must, should тағы басқа. Осы модель жетістіктерден кейін етістік келсе, ол to демеулігінсіз қолданылады. Мысалы, I can draw. I can play the guitar, тағы басқа. Бұл жерде have to және ought to модельді етістіктері ғана төмен қолданылады. Ол енді сондай тұрақты сөз тіркесі өзі have to болып әрдайым бірге қолданылады. Және ought to тағы да should-тің синонимі әрдайым төмен қолданылады. Ал қалған мына жерде жазып кеткен модальді етістіктерден кейін біз to қолданбаймыз. Келесі let, make, see, hear, feel, watch, notice, help сияқты етістіктерден кейін, осы етістіктерден кейін етістік келсе, тағы бір етістік ол to демеулігінсіз қолданылады. Яғни жай ғана етістіктің формасы қолданылады. Мысалы,
Her parents don't let her go out. Оның ата-анасы оның сыртқа шығуына, немесе қыдыруына рұқсат бермейді. Let деген рұқсат беру, don't let деген рұқсат бермейді. Оған не істеуге, мен жүрдемізде етістік тұр, go out, және көріп тұрсыр, to қолданылмайды, яғни to go out деп айтпаймыз. Сол сияқты осы жердегі басқа да етістіктерден кейін тағы бір етістік келген кезде ол to-сіз қолданылады, яғни to демеулігінсіз қолданылады. Келесі the participle, participle причастие, немесе біз қазақ тілінде есімшенің қызметін немесе көсемшенің қызметін атқарады. Көбінесе есімше болып, яғни ған, ген, жалғану арқылы аударылады. Participle етістіктен жасалады, етістікке айынжы жалғану арқылы, немесе оның үшінші формасы арқылы. Бұл жерде сұрақ туы мүмкін, герунди мен партисиплдің айырмашылығы қандай, екеуі де герунди мен есімшенің деп айтайық, немесе джерунд пен партисиплдің өткені, мүжде көріп тұрмыз, екеуі де ing-ға жалғанады, ing арқылы жасалады, және екеуі де етістіктен жасалады деп. Айырмашылық мынадай, герунди сөйлемде не деген сұраққа жауап береді, және ол зат есім болып қолданылады. Ал participle не істеген, не істеп жатқан деген сияқты сұраққа жауап береді, яғни ол етістік болып қолданылады сөйлемде. Осындай айырмашылығы герунди ол зат есім болып қолданылады, немесе соның қызметін атқарады деп айтсақ болады. Ал participle етістік болып аударылады. Participle тағы түрлерін қарап өтейік. Active және passive ырықтарықсыз түрлері бар, және present past perfect түрлері бар. Present active writing, яғни етістікке айынжы жалғанған түрі. Passive being, be көмекшесіне айынжы жалғанған арқылы, және етістіктің үшінші формасы, бұл жерде ол write болғандықтан written. Past active түрі жоқ participle-дің, past passive түрі бар, written, яғни жай ғана етістіктің үшінші формасы. Perfect active, perfect болғандықтан ол жерде have көмекші етістігі, оған ол participle болғандықтан ing жалғанған, және үшінші формасы етістіктің қолданылады. Perfect passive, perfect болғандықтан have, participle болғандықтан оған ing жалғанды, passive болғандықтан оған been, been-ге үшінші формасы, және written үшінші етістік, негізгі етістіктің үшінші формасы жалғанады. Тағы да бұл кестені есте сақтауға тырысыңыздар, өйткені тапсырма present active participle-ді тапыңыз деген сияқты келуі мүмкін. Көбіне қолданылатыны ол present active және past passive түрлері. Participle, тағы да participle 1, participle 2 деп бөлінеді. Participle 1 ол жаңағы алдындағы кестедегі present participle. Present participle active, яғни етістікке ing жалғанған түрі, бұны participle 1 деп атайды. Тест тапсырмасында participle 1 бірінші есімшені табыңыз деген сияқты сұрақ болуы мүмкін, сол кезде жай ғана етістік ing жалғауымен тұрса, сол нұсқаны таңдайсыздар. Және оны тағы present participle active деп те атайды, яғни екі атауы бар бұл форманың, бұл етістіктің түрінің.
және қандай әрекетті көрсететіндігін қарастырайық. Бір уақытта болған әрекетті көрсетеді. Яғни негізгі болған әрекетпен, негізгі етістікпен бірге бір уақытта болған әрекетті көрсетеді. Мысалы, I saw a girl playing with a cat. Деген сұралсақ, мен мысықпен ойнап жүрген қызды көрдім. Қандай қызды көрдім? Мысықпен ойнап жүрген, ғанген жалғау бар ол есімшенің. Есімше, яғни participle, participle one бұл жерде. Және ол ойнап жүрген деген әрекет, со, яғни көрген кезде, мен көрген кезде, ол тура сол уақытта болып жатты. Яғни көру әрекеті мен ойнау әрекеті бір уақытта болып жатты. Сонда кезде біз етістіктің айынжы жалғанған participle one түрін қолданамыз. Зат есімді айқындау деді. Яғни, қандай қызды көрдім? Playing with a cat. Яғни, мына жерде бұл participle one girl зат есімін қыз дегенде айқындап тұр. Қандай қызды? Мысалмен ойнап жүрген қызды. Пысықтауыш қызметін атқарады. While және when сөздерімен. While және when сөздері бірдеңе істеп жатқан кезде деп аударылады. Кезде, кезде деген сияқты аударылады сөйлемде. Бұл жерде бұл себепті білдіретін пысықтауыш болуы мүмкін. Және болымсыз түрі not verb ing деп көрсетіп біз. Яғни алдында айттық инфинитивтің болымсыз түрі ол not to. Және етістік болса, ал participle-дің болымсыз түрі ол not және етістік ing. Яғни осы verb ing-дің алдына not сөзін қосамыз. Don't емес, isn't емес, жағына not. Perfect participle active ол яғни having және етістіктің үшінші формасы. Perfect деген present perfect өткенде айтқанымыз ол бұрын болған әрекет деп. Сондықтан perfect participle active ол бұрын болған әрекетті көрсетеді дейді. Яғни сөйлемдегі негізгі етістіктен бұрын болған. Having done his homework, he started to play computer games. Мысалы. Үй жұмысын жасап болып, ол компьютерде ойын ойнай бастады. Яғни, компьютерде ойын ойнау, started to play, ойын ойнауды бастау деген әрекеттен бұрын болған ол having done his homework, яғни үй жұмысын ол бірінші компьютер ойнамастан бұрын істеді. Және бұл жерде бұл up жалғанатын көсемше ретінде қолданып тұр, яғни көсемше болып аударылады қазақ тіліне having done his homework. Үй жұмысын жасап болып ол компьютер ойындарын ойнай бастады. Себеп және мезгіл пысықтауыш қызметі жаңағы алдында айтқан while және when сөздермен себеп және мезгіл пысықтауыш қызметін атқарады. Мезгіл, мысалы, he was singing while watering the plants. Ол өсімдіктерді суғарып жүріп, ән айтып жүрді. Яғни, қай кезде, қашан деген сұраққа жауап береді. Өсімдіктерді суғарып жүрген кезде, ғанген есімше болып отырып тұр, жүрген кезде ән айтып жүрді.
Яғни бұл мезгіл пысықтауышты көрсетті. Participle to деп аталады, немесе ол past participle, passive. Ол етістіктің үшінші формасы, немесе ол дұрыс етістік болса, ed жалған ол. Яғни бұл past participle, passive, немесе participle to деп аталады. Зат есімді анықтайды. Зат есімді анықтайды. Мысалы, I found torn page. A torn book page. Мен кітаптың жыртылған парағын тауып алдым. Яғни torn, tear сөзінің үшінші формасы book page кітап парағы, яғни бұл зат есім book page, және book page-ті айқындап, анықтап тұрған, яғни қандай деген сұраққа жауап беріп тұрған ол participle to. Қандай парақ жыртылған, парақ ғанген тағы есімше болып аударылады қазақ тіліне. Object plus participle. Немесе бұны complex object деп те атап жатады. Complex object-ті табыңыз деп айтуым мүмкін. Немесе қазақ тілінде күрделі толықтауыш. Қай кезде қолданылады күрделі толықтауыш? See, hear, feel, watch, notice, small, find, get, have, make сөздерінен кейін көбінесе қолданылады. Қарастырайық. I saw him crossing the road. I saw him cross the road. Мен оның көшеден өтіп бара жатқанын көрдім. Немесе мен оның көшені өткенін көрдім. Неге күрделі толықтауыш деп аталады? Өткені мен со етістігін көріп тұрмыз. Мына жерде белген си етістігі. Одан кейін кімді көрді? Him тағы да толықтауыш. Мына жерде толықтауыш. Одан кейін мен оның не істегенін көрдім. Crossing road. Нені көрдім деген сияқты. Бұл тағы толықтауыш. Яғни күрделі толықтауыш деп аталу себебі бұл жерде екі толықтауыш бар. Кімді көрдім және нені көрдім, немесе не істегенін көрдім. Енді екеуінің айырмашылығы, яғни қай жерде біз ing формасын қолданамыз және қай жерде жағына етістік формасын қолданамыз сөйлемде. I saw him crossing the road. Болып жатқан сол со, яғни көрген кезде болып жатқан әрекетті көрсетеді, яғни ол әрекеттің басын және аяғын көрмеуі мүмкін. Болып жатқандығын, яғни процессті көрді. Ал I saw him cross the road, яғни мен оның көшені өткенін көрдім. Әрекетін басынан аяғына дейін көрді, яғни ол аяқталған әрекет. Мен оның көшеден өткендігін көрдім, яғни өтіп бастады, өтті және өтіп болды. Барлық процестің, осы әрекеттің басынан аяғына дейін көрді. Яғни verb ing қолданамыз. Егер ол әрекет болып жатқандығын көрдім деп аударылса, ал болғанын, әрекет болғанын көрдім болса, онда біз етістіктің жайғаны бірінші түрін қолданамыз. Мысалдар қарастырайық. Бірінші мысал. My friends need English. Need сөзі алдындағы етістіктер қатарында болды. Ол want, promise сияқты етістіктер қатарында болды. Сондықтан біз need етістігінен кейін етістіктің инфинитив формасын, to демелумен қолданылатын инфинитив формасын қолдануымыз керек. Сондықтан ол бізде be нұсқасы дұрыс жауап болады. My friends need to learn English. Екінші мысал. The man in the garden is listening to music.
work деген сөз берілген, яғни қандай адам. Бақшада жұмыс істеп жүрген адам музыка тыңдап жүр. Музыка тыңдап жүрген қандай адам? Бақшада жұмыс істеп жүрген, яғни ған-ген арқылы жасалған, ол бізде participle, яғни participle-дің бізде екі түрі бар. Participle 1 және participle 2. Participle 1 ол verb ing, participle 2 үшінші формасы етістіктің. Verb ing жаңа айттық, ол бір уақытта болып жатқан іс-әрекет. Ал verb 3 ол көбінесе зат есімді айқындаған кезде қолданылады. Бұл жерде бізге музыка тыңдап жүр және жұмыс істеп жүрген екеуі бір уақытта болған іс-әрекет болғандықтан бізге verb ing формасы керек. Ол be нұсқасы. The man working in the garden is listening to music. Үшінші мысал. The child was so nice that people couldn't help. Бұл жерде бірінші нестерге мындай тұрақты сөз тіркесі туралы айтып кетейін. Can't help, немесе өткен шағында couldn't help деген сөздерден кейін етістіктің ing жалғанған формасы қолданылады және бұл бірдеңе істемеуге болмады деген сияқты қолданылады, аударылады. Мысалы, the child was so nice that people couldn't, және smile сөзі берілген, жымию. Бала сондай сүйкімді болды, немесе баланың сүйкімді болған соншалықты адамдар жымимасына болмады деп аударылады. Яғни couldn't help smiling deep нұсқасы дұрыс болады. Яғни жаттап алыңыздар, can't help немесе оның өткен түрінде couldn't help тұрса және етістікті дұрыс формасына қою керек болса, сіздер оған ing жалғауын жалғайсыздар. Төртінші мысал. Participle 1 бар сөйлемді табыңыз. Participle 1, біз алдында айтқанбыз, ол етістікке ing жалғанған түрі. He has been running for half an hour. My child is fond of screaming. She ran screaming out of the room. She was screaming. I like shopping. Көріп тұрсыздар, бар жерде етістікке ing жалғанған. Бірақ ол осы сөйлемдердің біреуінде ғана ол participle 1, яғни ған-ген болып, яғни ған-ген жалғаумен қолданылатын есімше болып табылатын participle бола алады, яғни бір сөйлемде ғана. Қарастырайық. He has been running, ол has been running present perfect continuous шақ формасы, яғни бұл participle емес, gerund емес, бұл шақ формасы. My child is fond of screaming. Жерде of демеулігі тұр. Ал сіздер осы сабақтың басында естеріңізде болса, біз айтқанбыз демеуліктен кейін gerundi қолданылады деп. Яғни бұл жерде screaming gerundi, gerund. She ran screaming out of the room. Ол бөлмеден айғайлап жүгіріп шықты. Не істеп, немесе қалай жүгіріп шықты, пысықтауыш қызметін атқарып тұр. Participle. Яғни бізде етістік бар, ran жүгірді және қалай жүгіріп шықты, айғайлап жүгіріп шықты. Бұл бізде participle 1 болады, яғни дұрыс жауабы. She was screaming. Was көмекші етістігімен етістік ing жалғанған болса, ол бізде past continuous, яғни бұл шақ формасы, participle емес, gerundi емес. I like shopping. Like сөзінен кейін, love, enjoy, hate сөздерінен кейін, mind сөздерінен кейін ing қолданса, ол gerundi деп біз сабақтың басында тағы айтқан. Сондықтан бұл сөйлемде shopping ол gerundi болып табылады, gerund, яғни.
Осымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше.